Ayda bir. Kaç? Cesaret Bugün 2022 yılı Şubenin 1'si Haydar yolunda Germaniya'ya kiretin gizli şigirada şigira sakçılar jağınan ıstaldım. Olar mene, sen bizden elden bosku tuksansın, bırak da sen şigiradan zansız nemese bizge aytpay gitkenin üçün, bizge ötünüş bildirme gitkenin üçün, senin bosku'nda ötünüşün üçün joyda əri şigiradan zansız kirdim degen aytpen aytaldım. Dedi, əri men sotka ala jönelde. Sotta мені шілденің 26-сына дейін қамаққа жетіпті. Мен оларға Польшаға жіберуін өтіндім, өйткені Украинадан тұңғыш кірген елім, осы Еуроодақтың еліне Польшаға кірген едім. Бірақ та олар, сен былтыр Словакияға барыпсың, Словакия сені 5 жыл ішінде Шенген елдеріне кіруге шектепті. Швейцарияға да барыпсың, Швейцария сені 5 жыл ішінде Шенген еліне кіруге шектепті. Сондықтан сені өзіңнің келген еліңе, яғни Қытайға жібереміз деді. Әрі Виена келісімі деген нәрсе бар екен. Виена келісімі арқылы сенің Қытай азаматының осы Германияда ұсталғаны, қамақта отырғаны біз сенің Германиядағы осы Қытай елшілігіне немесе консулдығына хабарлаймыз деді. Мен өтіндім, мен өттіңіздер, мен саяси себеппен келмеймін, хабарламаңыздар деп едім. Бірақ та олар бұл біздің міндетіміз деді. Ал мен болсам бұл жерде мені 23 сағат қамақта отырамын, бізге 3 уақыт тамағымызды алып келіп береді. Жер асты қамақ үйіндемін, комнатада жалғыз осы жерде қамақта отырмын, өз тағдырымнан алаңдап отырмын. Ешқандай телефон ұстатқызбайды. Ал мен бөлменің ішінде күніне 2 сағат осы жерде телефон істетуімізге болады. Бөлменің ішіндегі телефон. Сол себепті мен жанталасып өзімді құтқару үшін өзге кісілерге, өзге жандарға хабарласып отырмын. Жағдайым осы. Германияның қай қаласы, қай түрмесі деген айтылды ма, Ерсін? Жоқ, айтылмады. Соны айтып жүр. Германияның Бавария, менің мекен жайым, адресім Германияның Бавария облысы, Мюнхен қаласы, үйірдің 29-шы нөмер. Бұл депортация центрінің пошта нөмірі 85-435. Ал бұл жердің нөмірі болса 149-81-22-18-020. Осы жерде соттың өкімімен шілденің 26-сына дейін қамақта отырамын. Ал менің осы дедомды осы шілденің 26-сына дейін сөзсіз шешу керек деп көші-қон мекемесіне жіберді. Қазір солардың қарауында болып тұрған болуы мүмкін. Жақсы. Жарайды, онда Ерсін. Өшірдім.